Родители, давайте говорить на казахском языке вместе. Әуен тыңдаймыз ба? Хочешь, послушаем музыку? Мен көбелек жайлы ән тыңдағым келеді. Я хочу послушать песенку про бабочку. Даусын қосайын ба? Поставить погромче? Кәне, бірге ән айтайық. Давай споем вместе. Жақсы ән, солай ма? Хорошая песенка, да? Келіңдер, билейік. Давайте потанцуем. Ал енді демімізді басып алайық. А теперь передохнем. Терезеге қарашы, далада қараңғы, солай ғой? Посмотри в окно, там темно. Сен әлі ұйықтаған жоқсың ба? Ты еще не спишь? Общаемся на казахском языке легко и просто.